14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қымбат телекөрермендер, эфирде бақыт мекені. Бүгінгі хабарымыздың басты кейіпкерлері алтын той иелері, мемлекет және қоғам қайраткері Қайрола Ережепов пен жұбайы Моншақ Молдаханова. Студиямызға қош келіпсіздер. 50 жылдық мерейтойларыңыз, алтын тойларыңыз құтты болсын дейміз. Жалпы енді аға, өзіңіздің есіміңізді айтқанда шыны керек ойға бірден тәуелсіздік, конституция оралады екен. Шынымен де өткені осы мемлекеттің егемендіктің алуына көптеген еңбек сіңірген өзіңізсіз. Өңірдегі түйткілді мәселелерді билікке жеткізуші алтын көпір ретінде де сіз айтады. Көз көргендер, білгендер. Ал енді өңірде көбі сізді жаңағыдай еңбек елге еңбек сіңген азамат ретінде жақсы таниды, бірақ отбасыңыз жөнінде көп біле бермейді екен. Енді бүгін соның сәті түскен сияқты осы бақыт мекенінде сіздің отбасыңыз бақыт мекен туралы білгіміз келеді. Мына Шетпенің қасында Ниязбұлақ дейтін жерде дүниеге келгенмін. Одан кейін мына әкемнің қызметі көшпелі болды да, Ұштаған, Жыңғылды, Тұшығұдық, Қызыләскер, Таушық, сосын барып қайтадан Тұшығұдық дейтін жерден 11 класты бітірдім. Ал ар жағында одан кейін Қазақ политехник, негізгі білім Қазақ политехникалық институты. Оның сол Таукен инженері болса, одан кейін Москвада қоғамдық ғылымдар академиясын күндізгі бөлімін 2 жыл оқып, тауысып келдім. Одан кейін сырттай оқып, жоғары заңгерлік білімін. Одан кейін экономика ғылымдарының кандидаты болып сондай оқулар оқыдым. Ал енді жанұяға жөнінде келетін болсақ, сол менің бірінші және соңғы зайыбым осы Моншақ Молдахан қызы. Екеумізден бір қызды болдық. Жалпы жаңа туған жерімді айттым ғой, мен 12 баланың үлкенімін. Екі қарындасым қатынасы отыр. Жалпы сіздің жасаған еңбектеріңізді айтса, бір сағат уақыт жетпейді. Көп кезеңде басшылық қызметтерде атқардыңыз, иә? Сіздің сол жастық шақтарыңыз, осы қызметке келген шақтарыңыз мемлекеттің жаңағындай ауыспалы кезең, егеменді, конституция алған кезеңдермен сәйкес келді, иә? Көбінесе сол кезде енді қазір енді ол тарих болып қалды ғой. Бірі білсе бірі біле бермейді, бірақ ол қандай маңдай тердің арқасында келгенін сізден артық ешкім білмейтін шығар, иә? Сіздің еңбегіңіз көбінесе сол осы 80-ші жылдары мұнай кәсіпорындарында жергілікті халықты жұмысқа алмаған кезде сіз соны билікке жеткізіп сол мәселені шешкен деп айтады. 86 жылға дейін мына Бозашы кен орнына теңіздің арғы бетінен, Кавказ бетінен, Краснодардан, Волгоградтан 600 адам самолетпен ұшып келетін. Сол Бозашыға қонып, Бозашыда аэропорт бар. Соны 86 жылы бір жылда келістік те, жаңағы екі мұнай газ өндіру басқармасы бар, біреуінің бастығы қиын, біреуінің бастығы Горюнов. Солармен келістік те, ана 600 адамды жұмыстан шығарып орнына Маңғыстаудың жергілікті азаматтарын алдық. Соның арқасында сосын 89 жылғы өзен оқиғасының қызған кезін пайдалана отырып, сосын соларды мына қалада тұрғын үй алуға, балабақша алуға, ол кездегі дүние мүлік тамаққа дейін талонмен берілетін талануға қойдық. Ол уақытта үкімет емес, ол біздің өзіміздің шараларымыз. Жалпы жұмысты қарапайым қызметтен бастадыңыз, иә? Мен енді екеуміздің мамандығымыз жаңа тау-кен инженері болғанда мұнай газдың құларын бұрғылау инженері болып табыламыз, жеке мамандығымыз. Соның үшінде бізді міндетті түрде жаңағы бұрғылаушының көмекшісі дейтін жұмысшы жұмыстан бастаймыз. Бұл бұрын тәжірибесі болса да, тәжірибесі бар, менде емес. Бұл да содан бастады. Менде содан бастап, одан жоғары қарай бұрғышы, бұрғылау мастері болып жүрген уақытымызда барып, сосын мені комсомолға жұмысқа алып кетті. Мемлекеттік қызметке сол жақтан келдіңіз, иә? Бақыт мекеніңізге оралсақ,
Жалпы отбасы ошақ қасы деп жатады ғой. Енді ер адам көбінесе түздің адамы, бірақ қаншалықты осы бала тәрбиесіне араластыңыз? Енді жаңа түздің адамы дегеннен шығады. Бұл кішкене моншақтың бейнеті көптеу болды. Себебі мен шынында да екеуміздің осы мына 50 жылымыздың жартысына жуығын мен түзде өткіздім. Әуелі жаңағы барлау бұрғылау жұмысы дейтінде айдалада, мысалы бір айдың ішінде 20 күн үстінде далада болатынбыз. Одан кейінгі жұмыстарында жаңағы іс сапары көп болды. Жаңа айтып өттім, 2 жыл Москвада күндізгі оқу, академия оқыған уақытында. Отбасыңыз мына жақта болды, иә? 2 баламен. 2 баламен. Ауылда мұншақ қалды. Одан кейін жаңағы Мұнайлы дейтін ауданға жұмысқа келгенімде, ол енді біз Мұнайлы дейтін, бұрынғы Мұнайлы мына қазіргі емес. Бозашы кен орындарын игеру үшін құрылған аудан. Сонда бізде сол аудан басшысы сол жұмыстың жартысы сол кен орнында болатын халықтың арасында. Одан кейін жоғарғы кеңеске депутат қылып сайлану деген сөз, ода жылдың жартысы сол жақта жиналыста боламыз. Енді жаңа лауазымға бірге көшіп барғаннан кейін барып артынан бізді Астанаға көшіріп жіберді. Онда да моншақ артында қалып артымыздан келіп сол өмір бойы мені қуумен келатыр. Мен жаңа 12 баланың үлкені болғаннан кейін үйдің шаруалары, бала бағу, үй шаруаларын ол мен ана мынау адамнан кем білмеймін. Соны енді әйтеуір ауылда болғанда міндетті түрде бірге бар тірлікті жасаймыз. Сізді естіп жатырмыз. Он саусағынан өнер тамған шебер болған екенсіз, иә, кезінде. Оны қызыңыз да айтып жатыр. Жалпы енді ауылдастар сізді білетін адамдардың көбі айтады. Жалпы енді осындай азаматтың, елдің қамын жеген азаматтың жұбай болған қиын шығар, қиынға соқты ма? Қазақтың қызы болғаннан кейін, бірінші, екінші Маңғыстаудың қызы болғаннан кейін сол қазақтың әдет-ғұрпымен, салт-санасымен сусындап өстік. Қолымыздан келген өнердің бәрін істедік. Енді елдің арты болған жоқпын деп мақтанайын. Оқуды да жақсы оқыдым. Шеберлік жөнінен де әйтеуір осы Маңғыстаудың істерінің бәрін істейтінмін. Киім тігіп, мына не? Өрмек тоқып, мына қалы өрмектер, былай өрмектер, не көрсем соны қағып алатын едім жасымда. Сосын мына неде мектепте жүргенде жаңағы киім тігіп, біздің кезімізде дұрыс магазинде киім жоқ қой. Соны жаңағы класымдағы өзімнің бүкіл қыздарыма тігіп киіндіретінмін. Сосын енді мен 62-ші жылы ауылдық жерден 8-ші класс бітірдімде біздің ауылда орта мектебі жоқ, тұшығдыққа кеттім. Тұшығдыққа барғаннан кейін де сол первый бастық әкеміз болды. Сол еді жаттым, әкемнің ағасы. Сол кісінің костюм шалбарларын, анау кетелдерін, ол кезде ұрбашкі де жоқ магазинде. Андай маталардың бәрін алып келеді, соның бәрін тігіп жаңағы магазиндікінде қалып. Машинка болады. Өзім үйімде де бірінші кәсті әкем машинка алып берген. Енді жаңағы әкемнің үйінде де машинка, сондай машинка бар екен, ол алғашқы машинкалар ғой. Сонда алғашқы шеберлердің бірі болдым. Бірақ мамандығыңыз экономист. Менің мамандығым бухгалтер, экономист, финансист. Соны енді өмір бойы соның нанын жедім. Бір жерде экономист болып істедім, бір жерде финансист болып істедім, бір жерде главный бухгалтер болып істедім. Анау Алматыға барған кезде Қазмұнайгазында бірінші балансын жасаған мен. Еңбектің де бәрі де оңайлықпен келген жоқ, ол кезде заң да жоқ. Енді тырысып жүріп осы жақта да 10-20 рет көштік. Соның бәрінде де мына кісі өзі айтып отыр ғой, көшіп кетеді, бір жаққа қашып кетеді. Сосын мен қуып барамын да сол жерден жұмыс тауып, әйтеуір сол жерге жаңағы бейімделем. Енді ол қайдан оңай болсын, ол бір жерде тұрғылықты өмір сүріп отырып сол жерде үйің болып жұмысыңды істеп жатсаң енді үйреніп кетуге болады, ал көшіп жүргенде шындығында да қиын. Сонымен енді көп бала тәрбиелеп мемлекет жағдай жасайтын шығар ол кезде, үй беріп, иә, көшіп барған жерге. Береді ғой, бергенде де енді біреу оңып атады, біреу оңбай атады, сонымен әйтеуір жүріп жаттық. Сосын енді сол оқып ержетіп, соныменен жаңағы 70-ші жылы тұрмыс құрдық осы октябрьдің үшінде. Ағамен сол тұшығдықта танысып тұрсыз, иә? Тұшығдықта таныстым, иә. Бірақ енді ол
Bugün oku bitip, ermiyesin bitip, sonan geyim barıp 70-ci yılı Aktyabr'dan üçünde kosulduk. Ömürgü özünüzde bin gelip bitken şağarsız ye? Mangışlak rayonunda köşerde tipte elim yok şaşadım deyip oturup aldım. Bir kezde ödün içinde benim zatlarım laktır laktır jibirtti pasodlarımda. Mebelde salıp alıp ketip baratır. Sosun kaytayın yerdim sosun amalım yok. Sol aldığımda menin de sol avtoupravdeniyede istedim. Sol profta istedim. Sosun bu kısı jağın akademiya afisyonelik nauka kitetim boldı 82 yılı. Сөйтіп атқанда мені де оқуға жұмсаған, сосын маған айтты, сен жассың ғой, бұл сен жұмысқа жіберейін деп отырмыз. А, оқуға жіберейін деп отырмыз. Мен қуанып кеттім. Енді бірге бару керек. Мына кісіні кетіп кетіп жатқанын білем ғой. Кесесін келіп, үйге келіп айтып едім, енді ие азантаймыз ғой, өзіміз семьямыз, екі баламыз алып кете қояйық деп айтатын шығар деп. Бұл кісі деген отырып-отырып, соны менен жаңағы мені прицепті еткісі келмеді. Отырып сосын жүнді бір кезде маған. Осы екеуміздің қайсымыздан елге пайда тиеді. Сонымыз барайық. Онда сен бара ғой деді маған. Сіз әңгіме белгілі ғой енді. Содан кейін аузымды жауып, ауылда қалдым, екі балам сөйлеп. Сосын ол кезде машина жоқ, не жоқ. Қызым спортивный школда оқыды. Таңертең сағат 6-да тұрып автобусқа келемін. Сыймай қаламыз автобусқа. Ол қыз деген ту не бірінші микрорайонға жаңа спортивный школға апару керек таңертең. Сағат 8-ге дейін школда кіріп дайын тұру керек, неге спортқа. Аметтің алдынан күтем, ол бірнеше автобусқа сыймай қалам жаңағы. Сосын оны школға апарып тастап, ары қарай жұмысыма кетем, ерте бір сағат бұрын жұмысқа ерте барам. Сөйтіп-сөйтіп балаларымды оқытып жүрдім, одан енді бірақ енді кем қалмасын жұрттан деп. Сол балет танцыға да бердім, музыкальный школаға да. Иә, сол балаларыңыз иә, ол мен қызыңызды да жаңағыдай дамытуға, иә, оқу білім алуға жұмыстанған екенсіз. Иә, екеуі де ол күшті жаңағы балет танцыға барып финалға шықты бірнеше рет. Бірақ не, сосын домбырадан балам деген насылық тартады. Ал ана қызым нотамен тартады. Бірақ балам жабылып қалды. Ешқандай жаңағы домбыраны да ұстамай кетті, балет танцыға да жоламай кетті. Спортқа бірақ, иә, футболға қарай кетіп қалды. Содан бір күні інім айтады, скрип бола, не болатта жүр, ана жерден алып барып, сол жаңағы балет танцыға кеткен шығар, қазіргі уақытта ол балет танцыста болады десем, інім қаламқастан жұмыстан келіп маған айтады, балаң жоқ әлі үйде. Неге бардым, жаңағы дворецке бардым, онда да жоқ. Кешке келіп сосын тексеремін ғой ұрысып. Сөйтсем қызым деген өлейін деп сағат 8-9-ға келеді өзі құда қандай болып автобуспенен. Екінші класты алып кетті спортивный школаға өзі шустрый болғасын. Сосын балама ұрыссам балам. Мен деген домбыра тартқанда бір аяғымның үстіне бір аяғымды қойсам аяғым ауырады, барғым келмейді. Онда мен сені дәрігерге алып барайын, сен ауырып шығарсың деп. Әрі-бері итермеледім, одан бірақ ештеңе шықпады. Ол футболға қарай кетті. Аяғы жазылып кетті дейсіз. Спортқа қарай кетті. Сонымен не керек, сөйтіп жүргенде әйтеуір бұл кісі оқып келді, содан кейін Манайлы районына бардық. Мына кісі әңгіме болады деп онша көп керемет жаңағы ешқандай басқа бастықтардың әйелі сияқты маған ешқандай условия жасамайды. Үйіміздің астынан жаңағы бір барақ үйге көшіп кіргенбіз. Су шығып жатыр. Соны бір күні жаңағы кәдімгі әйелдерше ұрсып отырсам бұл кісіге. Первый секретарь болғаннан сен не көрдік? Кухняның ішінен бүйтіп су көтеріліп жатыр деп сөйлесем, бір кезде қызым айтады маған, мама, мама, терезеге қара дейді. Не болды деп терезеге қарадым. Терезеге қарасам, терезенің алдында не бар екен ғой, жаңағы вагончиктер. Вагончиктің ішінде жаңағы строитель әйелдер, еркектер шығып алып жаңағы жуынып отыр екен, аяқтарын шығып бір. Содан бір кезде маған айтады, мама, ана кісілерде сен құсап жақсы тұрғысы келеді. Оларға да условия керек. Бірақ оларға да жағдай болып жатқан жоқ. Сен осы күніңе шүкіршілік етпейсің ба? Бұл да дұрыс екен ау деп шүкіршілік. Біреуге қарап шүкір ет, біреуге қарап шүкір ет. Кішкене басылып қалдым. 91 жылы бұл кісіні жаңағы спикердің орынбасары қылып сайлап жіберді. Ойламаған жерден Алматыға көшетін болдық. Сонымен біздің бірінші сол Маңғыстау районының өндірісті мекендерінің өндірісті райондарының бәрінен қадырмысты жерлердің бәрінде жұмыс істеп жүрдік те, сонан кейін Алматыға, наконец-то Алматыға көшіп кеттік. Алматыға барғасында бейімделуге тура келді. Сосын мен енді мынау. Ол кезде енді жағдай жасалған шығар, негізі шынымен де сөзіңіз аузыңызда
Ағамыз қаншама жаңа өзіңіз айтқандай бастық бола тұра дүниеге қызықпаған дейді иә, көп адал қызмет еткен деп айтып жатады. Дүниеге де семьяға да қарамаған адам болғысы деген. Ол Қазмұнайгазда жүргенде мен деген тырысып екі жерде жұмыс істеп жүрмін. Ешқандай тамаққа да жетпейді ақшамыз. Мына кісі республиканың басында отырса да. Ал ол енді шындығы, ол өтірік ештеңесі жоқ. Мен Қазмұнайгазда главный бухгалтер болып оның учеттарының бәрін жүргізіп балансын жасап отырған менен бешара басым жаңағы кішкене ақшаны көбірек алайын деп соппробының да жаңағы бухгалтері болып орналасып алып оны түнімен үйде істеймін ғой жаңағы. Сөйтіп сөйтіп екі жерде жұмыс істеп тырмысып тырысып жүргенімде сол эспаға шақыр, сосын сен осыны неше сом айлық аласың осы жақ деп сөйтеді. И 20,000 теңге аламын дедім. А жаңағы квартал сайын аздап аздап индексация қосады Құртай. Ақша жоқ қой 91-92 жылдары. Иә. Сосын сөйдеп едім, қой мен саған 300 доллар беремін деді. Содан жүгіріп неге жаңағы эспаға барып главный бухгалтер болып неттім жаңағы орнығып сол. Айлығыңыз ағадан көп болды ма? Айлығым бұл кісіден көп болды. Бұл Астанаға кетті депутат болып, мен енді жұмысымды қимай бір жаңа отырып қалдым ауылда. Сосын бұның алатыны енді 20,000 теңгеде мен 1,000 доллар алатын болдым. Сөйтіп сөйтіп енді өмір бойы да бұл кісі өмір бойы бюджетник қой мына жақта. А мен болсам постоянно жаңағы мұнай организацияларында істеп 70%мен әйтеуір өзімнің көлік көншегімді. Бұны асырадым деп айтпай ақ қояйын, енді өзімнің киім кешегі мен балаларымды өзім асырадым деп айта аламын. Иә. Керемет. Енді көп шыны керек осындай енді мемлекетте қызметте жүрген ел ағаларының көбінесе жарлары енді үйде отырады, иә, үй бикелері болып жаңағыдай. Сіз енді өзіңіздің етіңіздің тірлігі де шығар, иә, жаңағыдай мамандығыңызды қалдырмай. Олар деген шалқиып отырады. Біздер жаңа курортқа барамыз ғой, бұрында енді Кавказға. Сонда барғанымызда мына 20-30 адамдай барамыз. Бүкіл облыстың райондардың бастықтары нелер. Бұлар деген неше шемоданын киім әкелетінін білмеймін. Таңертең бір киім киеді, түсте бір киім киеді, кешке бір киім киеді. Ал біз екеуміз бұзық шынтаң шынтаң етіп спортивкамен айдап жүреміз жаңағы. Оның үстіне ең кішкене жасы біз ғой. Сосын барған жерде кішкене үстімізге қарап бүйтіп мұңайып қаламыз да. Өте қонақжай деп айтып жатады сізді. Күліп қарсы алып, күліп шығарып салады қаншадан барса да. Қаншадан барса да ешқандай қабылдамай шығарып жүрген жоқпыз әйтеуір. Кім келсе де мен ешқандай нетпеймін. Алматыда да жаңа бір әйел мені көріп алып айтады дейді. Ой анау әйелге бәрібір ғой, оған бастық та бір жаңағы рабочий да бір бәрін бірдей қарсы алады екен деп айтатын көрінеді. Аяғым ауырды, Германияға кетіп Израильға барып аяқтарымды кестірдім де соныменен жұмыстан шығып қалдым. Сол 2000 жылдардан кейін сол Алматыға барған кезде ауылды күшті сағынатынмын. Туған топырақ сағынамын. Терезеге де жаңағы государственный дачада тұрдық. Жаңа жан жағының бәрі жаңа фрукты ненің бәрі төгіліп тұрған, олардың біреуіне де қарамаймын. Жаңа далаға қарап алып топыраққа қарап еңіреп жылайтын едім. Ауылдан келген бидайлардың мойнына асылып жылайды. Сосын бір күні неге енді Қазмұнайгазға жұмысқа шықтым ғой, ауылдың адамдары келеді, нефтяниктер келеді. Жүгіріп шығып бір кезде бөлмемнен жаңағы коридорда жүрген осы сияқты жаңағы нефтяниктердің артына бүйтіп костюмнен тартып қаламын ғой жаңағы. Ақырында шырайын алып жаңағы ат айналып қазығын табады деп елімізге көшіп келдік. Қазір енді немерелеріңіз бар иә? Бірінші немерем жұмыс істеп жатыр. Лос Анджелестен киноның оқуын бітіріп келді, сосын Жүргеневаны бітіріп алды, сосын Майамиден финансовый институт бітіріп алды. Осы екі ай болды. Мына махаббат қызық мол жылдар деген киноны түсіріп, соның продюсері болып нетіп жатыр өзі самостоятельно. Сіздің күйеу балаңыз да жаңағы иә, ода жаңағы ода бірнеше институт бітірген, өзі негізі сықи бітірген. Қазақ фильмді басқарды, басқа да бірнеше басшы қызметтерде болды. Бірақ негізінде бала кезінен бастап киноға түскен, қазір бәлен киноларға түскен, мына президенттің киносын шығарды. Ол да енді сол ана бірінші немерем сол әкесінің стафасымен кетті. Сонымен енді махаббат қызық мол жылдарды түсіріп жатыр. Оған өткенде ана кіші қызды шақырса, ол бармайды. Сонда айтып отырмын, Маңғыстаудың қыздары деген таласып тұр. Келіп түсеміз деп жатыр. Білмеймін, Маңғыстаудың қыздары түсіп жатқан шығар енді. Жақсы, сөзіңіз аузыңыз апа, осы жерде жаңағы енді отбасыңызды, қызыңызды жаңа айтып жатсыз ғой, қайсар мінезі бар деп. Сол қызыңыз Алматыда ғой. Арнайы біз видео сәлемдеме алдыртқан болатынбыз сіздер жайлы. Соны қазір эфирден көрсетіп алайық, иә? Ата-анамның бізді тәрбиелеудегі басты талабы біздің жан жақты болып өсуіміз, жан жақты болып дамығанымыз.
Осыған орай кішкентай кезімізден түрлі үйірмелерге бардық. Өз басым спорт гимнастикасымен айналыстым, домбыра үйірмесіне бардым, бал билермен айналыстым. Шеберліктен де құр алған емеспіз. Кезінде өз анам Маңғыстауға танымал шебер болған, өрмек тоққан. Әкемнің күні бүгінге дейін үйрететіні білім алудан тайынбау. Анам мен әкем сондай адалдық, даналық, кеңдік сияқты ерекше қасиеттерге ие болғандықтан бізге де дарыған шығар деп сенем. Өз балаларымызды да дәл сондай бағытта тәрбиелеуге тырысамыз. Қызыңыз қазір Алматыда ғой, иә? Жиі барып тұратын шығарсыздар. Иә, жиі барып тұрамыз. Қызым енді ана орысша балабақша, орысша мектеп, орысша жоғары оқу орнын бітіріп, Қазақстандағы тұңғыш халықаралық деңгейде танымалы 5 дейтін тұңғыш жекеменшік мектепке мұғалім болып барса, олар қазақша біледі екенсің, қазақша нетеді екенсің, қазақша домбыра тартады екенсің, қазақ тілінен сабақ бер дейді. Ау, мен оны біліп көргенім жоқ, оқуым бөлек жоқ, білесің. Сол амал жоқ, қазақ тілін бастап берді, республикалық теле передача жүріп қазақша. Сосын енді диплом керек деп амал жоқ, жаңағы бұрынғы оқу орнының филология қазақшасын бітіріп, енді кеше қазақ сөйлеп отқан көрі. Аға, арамызда өздеріңіз жайлы, сіздің отбасыңыз жайлы жақсы білетін дос жарандарыңыз бар екен? Бұл жаңағы Қазақстанға еңбек сіңірген мұнайшы, Қазақстанның құрметті геолог разведчигі, Ауғанстанда жұмыс жасап, Ауған соғысының уақытында содан мына семьясыменен бұлар иықтарын, автоматтарын асып жүріп жұмыс жасаған. Қазір Қазақстандағы танымалы кәсіпкер күнінде мыңның үстінде адамды жеке кәсібімен асырап отырған азамат. Мен сияқты көп балада, көп балалы семьядан шыққан, мен де 11 семьяның ең үлкені едім. Қандай шаруа болсын, қандай не болсын, осым енді менің байқағаным қазақтың қара баласы домалап жүрген кәдімгі. Бір күні қараймын, велосипедпен келеді, туу горный келген жақтан. Бір күні қараймын, спорт залда жүреді, ақтер көктер болып. Содан енді міне 5 жыл аман сау бірге оқып, баяғы институт бітіріп келдік. Енді мен арасында бұлардан марқалаумын. 2 жыл бұрын жұмыс жасадым сол мамандығым бойынша. Бір күндері мастер болдым деді, бір күндері не сол енді бір күнді қарасам, ой, комсомол ұйымына кетті, ана жаққа дейді. Соны өзімге іздеп бардым. Ой, көрейінші бұл не. Сонда ана мастерлік тастағанда бұның тапқан жұмысы не екен деп. Барсам, бірінші қатшы бір әйел адам отыр мұны янында. Ой, екінші жағында деп, мұна тапқан жұмысың мұны ма? Әйел адам қарауына келген. Күлет, енді қайтайын мен. Жұмыс жақсы істеп келатыр едім. Сен партия өтуің керек деп айтты. Міне содан бері қарай енді шындығын айтқанда барлық іс қолынан келеді. Қарапайымдылығы жөнінен оны енді айтпай кетпеуге болмайды. Бір күні сол жаңағы үкіметтің ол уақытта Верховный совет деп отырады, жоғарғы советтің соның екіншісі болды ма, сондай болды дәрежеде. Осы кісінің арқасында жаңағы депутаттардың қалай жүріп жатқанын, қалай тұрып жатқанын, қандай кабинетте отыратынын көрдім. Елде де үйде қарап жата алмайды. Пенсияға шығып келген адамды қазіргі заманда көп елемейді екен ғой, оказывается. Соны қарапайым жұмыстар жасап, монша қазымандасам, ай, жақсы болды, бір қоғамдық жұмыс тауып алып кетіп барады. Кетіп барады. Мен айтамын, ей, ол маған жақсы болды дейді, а то үйде екеуміз сыйсалмаймыз, базамыз алады. Жұмыс жасап қалған адам иә, зейнеткерлікте де жата алмайды. Сөйтіп мен енді оның әңгіме жастарды баулу. Қоғамымыздағы формацияның өзгеруіне байланысты жастарды тәрбиелеу, жастарды аяғынан тұрғызу, жастарды ілгері жылжыту бәрі өзгеріп кетті ғой. Жалпы көп дүние дайын иә жастарға қазір көп. Дайын болғанмен жастардың тәжірибе алу мүмкіндігі. Біздер де бәрін баспалдақ-баспалдақпенен пісіріп жібереді. Қай жерге барғанда да біз ол не жасайтынымызды,
қалай жасауымыз керек екеніне дайын болып баратынбыз. А қазіргі жастардың көп жағдайда обалына қалады. Тәжірибе сұрайды дейсіз ғой. Қайырлы, мен 8-ші жастан бастап бірге оқыдым. 9-ші жаста тона бозашының балдары шотық қаласын деген хабар келді. Себебі ол уақытта Таушықтың ауданы шетпе ауысады деп атты. Сосын жерінде мына өндіріске байланысты жұрттың барлығы Жетібай өзенге көшіп атты. İnternette orun yok. Bozaşının tört kolkozunun bozaşı Tışılık'a varsın de. Tışılık'a geçeyim. Mına kısıcır. 9, 10, 11, 3 yıl Tışılık'ta okuduk. 8. yaşlarında Tavşık'ta bir okuyamız. Sonra 65'te oku atıştık barıp. Adamın tağdırına sadece tersed ettiydi ama ben mektepte mamandıktan da odak yoluk bulam degen. 65'te жазда паспорт алып алып Атырауға документтер сұрап барсақ, ол прописка дейтін керек па деген ғой. Пропискіні қайдан білейік біз? Паспортты бірінші алған адам. Содан қарасам, нархоздың бір шағы документ қабылдап отқан, паспорт қарап отқан жоқ, алып отыр екен, соған тапсырдым да кеттім. Сөйтіп мен экономист, финансист болып кетіп жүргенім содан. Қарап отсам, 60 жылдан аса бірге келдік екенбіз. Енді жаңа моншақты айтып атыр, бұлар жаңағы школьный махаббат дей ме жаңа дейді. Мектептегі ең әдемі қыздардың бірі болыпты ғой, ағамай бұйырған. Сөйдеу айтады. Бірақ мен ештеңе демеппін, себебі құдаша болатынын білдім ау деймін. Өкініші бар, себебі бұдан басқалардың бәрі жүгірді соңынан. Сосын қалай сізге бұйырды? Жүгірмей, енді оны жұрт жүгірген адамдардың сосын жайлап мен де қатарында бармын ғой, сол ең ақырында бер жағы тіл ар жағы жұдырық пенен. Енді қазірде менің туған құдашам моншақ, ана кісі сол құдашаның күйеуі болады ғой. Маған комсомолға кетті, одан осы партияға кетті. Ақырсында верховный советтен шықты, Алматыда тұрды. Мен де Алматыға бір командировка барып тұрамын. Ол кезде таң қалмадыңыздар ма, әлде осындай дәрежеге жететінін біліп пе едіңіздер? Ол уақытта ешкім ештеңе білмейді ғой. Ол қазіргідей жаңағы папасының мамасының баласы деп апарып қоятын заман емес. Ол уақытта құрттайдан бастап мына совет органдары тәрбиелейді ғой. Қазір мысалы үлкен мекемелердің бастығы бәленшекең баласы деп біреуді әкеледі, одан да білмейді. Сондай заман болды ғой. Ол уақытта жаңағы фонбурдан бастады бұлар, біздер жай экономистен бастадық мекемеден. Сөйтіп өстік қой енді уақытында. Ол кезде көмек сұрап келетін адамдар болған шығар бірақ. Әрине, ол енді менің жұмыстарым ол сайланбалы жұмыс болғаннан кейін, мені бүкіл Маңғыстаудың халқы сайлағаннан кейін ол міндетті түрде хат келетіні бар, іздеп Алматыға баратыны бар. Сосын енді мен халықтың алдында есеп беріп тұруым керек. Елге келгенде, халықпен кездескенде міндетті түрде адамдар қарсы алады. Сосын және мына сіздер теледидарға мен міндетті түрде мында келгенде мына студияда бір сағат жарым, екі сағат прямой эфир халықтың сұрақтарына жауап беріп сөйтіп отыратынбыз. Заманда бәріміз де үлкейдік, бала шағамыз бар деген сияқты. Енді солардың тілеуін тілеп шал кемпір болып отырған жайымыз бар қазір. Керемет. Аманшылық болсын. Үлкеннен кіші інісі ғұмыр бойы осы медицина саласының мына дәрі дәрмек саласының оқуын бітірген келіншегімен екеуі. Өзіміз барып 76 жыл келіншегін алып қолын ұстатып кеткенбіз. Содан Маңғыстауда осы саланың мына бұрынғы аптека жүйесінің складының келгенінен көп ұзамай директоры болып осы зейнеткерлікке дейін соның директоры болды. Керемет. Апа жездеңіз туралы бір үзік сұрайтыңыз. Жақсы, енді рахмет. Мен енді мына апа жездем туралы енді естелік болсын деп енді айтайын. Мына апамызбен енді бір үйде туып өстік қой. Біз енді 9 ұл қыз біздің семьяда. Әкеміз соғысқа қатынасқан ардагер болған. Енді мен өзім 52 жылы декабрьде туылғанмын. Сол ауылда. Мынау енді апамыз 62 жылы замана өзі айтып кетті ғой, кеттім деп отыр ғой енді. Оқуға 8-ші сыныптың болмауына байланысты ана басқа мектепке ауысуына байланысты сол кеткен. Ол кісі кеткенде мен сол 3-ші класта қалыппын ғой ауылда.
Ondan кейин элди 69 жыл менен өзүм окуу бүтүрүп институтка чыгып кеттим Алматыга. Алматыдагы медицина институтуна. Сол убакта эл мына кайла жеткизген улу таныштык. Энди ол кишинин мен ол убакта жезде болотун билген жокмун. Ага деп сыйлап жүрөтүнбүз Алматыда. Сонун энди 70 жыл булар той болуп үйлөнүп сондо институттан уруксат сурап келип кеткеним бар ошол тойго. Же ол 70 жыл көргөм апамызды. Одан кийин энди 75 жыл өзүм бүтүрүп мына Өзөн каласына бир жумушка келдим. Жаңы сыймайм мен. Содан кийин энди сол 75-ти бир карай койдум мына апамыз менен жездебиз менен катарласуу башталган. Үйдө үшөбүз карындашымды жаңы әжесине берген заман сол әжесине берген ул убакта. Энди сол мына апай мен элим сол менин көргөнүм сол. Содан кийин энди биз 75 жыл сол келип институтту бүтүрүп келип сол Өзөн каласына келдик. Мен Өзөн каласына келгенде бул кишилер жаңы өзү айткандай Актау қаласына ауысып кетті ғой. Мен Өзен қаласына келгенде бұл кісілер Актауда жоқ. Содан кейін барып мен Актау Өзен қаласын іздеп Актауға келдім. Сол кезден бастаған өмір ғой. Енді мына қарап отқанша есі тіпті туыстардың арасында телефон жоқ, иә? Телефон жоқ. Сол естелік болсын деп айтып кетейін енді. Сол үйленетін кезде сол мына жездем дейім ғой, бұл кісіні мен жездеп те көп айтпаймын. Ағаның есебінде сол ағамен әлі күнге шейін сондай катнашта жүрөбүз. Талдыкорган каласында сол әкем менен сол жездемин келген эсиме түшүп отур. Сол енді бул кишилердин жакшылыгы сол мени үйлөндүрдү. Жаңа енді башчылык кызметте болгандан кийин көп енді туус болгандан кийин бир көмөк сурап барады го енді туускандар биз казак болгандан кийин ондай жагдайлар болду ма жалпы? Жездебиз көп кыйнаган жокпуз. Бирок енді семей болгон соң арасында енді турмуштук жагдайга байланыштуу ар түрлүү маселелер болгон. Оган енді көмөктөшүп турады го шамасы келсе. Бес қыздың үлкеннен кішісі ғұмыр бойы осы медицина саласында бейнеуде қызмет жасап содан зейнеткерлікке шықты. Бала шағасы бар. Ал Зоя бұл мұғалім, осы бұда ғұмыр бойы сол мектепте қызмет жасап әуелі ауылдық жерде, одан кейін бұрынғы мұнайлы ауданында осы Ақтау қаласынан зейнеткерлікке шыққан ұлағат мұғалімдердің біреуі. Арнайы бейнеуден келіпсіздер, е? Бір баланы арқасына салып, бір баланы мойнына отырғызып, қолында кітабы бір километр жерден ине ағашпен су тасып, осы сіздердің барлығыңызға еңбек сіңірді деп анамыз айтып отыратынды. Сол енді еңбекқорлығы бізге де ықпалы тиді, шет жағасын көрдік. Сол осы ағамыздың сол еңбекқорлығының арқасында сол тәрбиені көргендіктен барлық балдарға барлығы да білім алып қазіргі күні бүгінге дейін бір семьясының иесі болып отыр. Осындай ағамыздың енді жан жолдасы Моншақ жеңгеміз сол жағы 70-ші жылы біздің ауылға келін болып түсті. Сол уақытта баланың кішісі Рухлан дейтін ініміз 5 жасар екен. Сонда енді мына жеңгемізді мақтан тұтқандығы сол, осы үйде мен аппақпын, сосын Моншақ жеңешем аппақ деп отырады екен. Осы аға жеңгеміздің тәрбиелерінің арқасы, осындай бағытпен, осы ізбен бәрімізде кетіп, мен де бір мекемеде 45 жыл жұмыс жасап, денсаулық сақтау саласының үздігі дейтін жаңағы марапаттарға дейін жетіп, қазіргі енді зейнеткерміз. Осы әулетте балаларының 7-сімін, қыздардың 4-сімін. Есімім Зоя, зейнеткер мұғаліммін. Ағамның балалық кезі, студенттік кезі, еңбек жолын еске алатын болсақ, ол бір үлкен дастан деп айтуға болады. Біздің шаңыраққа келін болып түскен уақытта мен 5-ші сыныптарда оқиды екенмін. 5-ші сыныпта оқимын. Сол кезде келін болып түскен кездегі жеңгеміздің тобығына түскен бұрымы болатын еді. Тобығына түскен ұзын бұрымы болатын еді. Сирек кездеседі. Ұзын бойлы, киген киімі, жаңағы інім айтпақшы, мен аппақпын, сосын Моншақ жеңешем аппақ деп айтқандай, сол жаңа ажарлы аппақ келбеті шындығын айтқанда, біздер осы ауылдағы сол кездегі жасөспірім қыздар, жігіттер, барлығы да таң тамаша болып қарағандары бала болсам да сол кездері есімде әдемілігі. Мана әңгіменің барысында айтылды, жеңешеміз өте шебер адам болған.
kiyimderdi жаңағы белі бірмелі қос ете көйлектерді тіккен. Сіздерге тіккен шығар талай киімдер. Иә, сол айтайын деп отырғаным, енді біздер дайын дүкеннің киімін киген емеспіз. Жаңағы анамыз дүкеннен метрлеп-метрлеп әртүрлі маталарды, палатны, шыт маталарды алып келеді. Міне сол маталардан бізге әдемі көйлектерді, іш киімдердің барлығын тігіп беретін осы жеңешеміз еді. Сол кезде киініп, киіп, жүгіріп шыққан уақытымызда жаңағы достарымыз, көршілеріміз көйлекті қайдан алдың, қайдан алдың деп, біз сонда соны жаңағы әдемілігін көйлегімізге мақтанып, мақтанышпенен жеңешем тігіп берді, жеңешем тігіп берді деген сияқты мақтанышпенен айтатын едік. Қазіргі жаңағы бренд курткілер қазіргі кездегі, енді мен өзімнің көзқарасыммен сол кезде сырылған курткілерді, шимақпалдан ішіне түйе жүн салған курткілерді аналарымыз, жеңешелеріміз қолдан тігіп беретін еді бізге. Сол кезде. Ал сол кездегі сол киген киімдеріміз қазір енді бренд куртка болып, қайтадан сол сырма курткілер мода болып шығып жатыр ғой енді. Сондай сырт киімдердің, киімнің шебері болды. Жаңа айтып жатыр ғой. Мен енді өзім өрмекті оқып көргенім жоқ. Өрмек жіп ширатамыз, өрмек жүгіреміз. Өрмекті тоқудың өзінің енді жаңағы төркінінде де сондай шебер, елінде де шебер атанған екен. Өрмек тоқитын еді. Қасына жүгіріп барып сол үйренсек те үйренбесек те отырамыз. Бірақ үйренбедіңіздер ме? Кел, жоқ, менен басқалары тоқыды, енді мен сол қалай болғанда да соны білмеймін, мені басқа жұмыстарға жұмсай бере ма? Мен сосын жеті байым алып кеттім ғой. Кел, мен саған үйретейін деп жаңа өрмектің қасына барып үңіліп отырамыз. Кішкентай ұстасақ жаңағы жақсы дұрыс тоқылып отырған бұзып тастаймын мен. Мысалы мен өзімнің ол кезде жалпы сол қарым қатынас қалай еді? Қазіргі енді жастардың, жалпы қазіргі отбасылардың басты мәселесі осы ене мен келін, қайын сіңілі, қайын апа мен келіннің арасындағы бір-бірін түсінбеушіліктен туады, иә, көбінесе жаңағыдай. Бұл кезде қалай еді осы бір-бірінің тілін табу? Ол кездерде енді қазір басқаша. Ол кездерде жаңағы ене, келін, қайын сіңілі деп жатады ғой. Біздерменен жеңгенің, жаңағы айтып отырмыз ғой, жеңгенменен қайынсының арасында қарым қатынас ол кезде ерекше. Кімнің үйінде жеңеше бар, жеңге бар, ол бір мақтаныш сияқты болатын еді. Ал енді сол енді жаңағы иә, көп болған жоқ, енді бір жылдан кейін сол жаңағы жетібайға жұмысқа кетті. Содан кейін ары қарай ол кездерде де тоғызыншы сыныпта да осы ағамның қолына облыс құрылған жылдарыма бір жыл келіп осы көмектесем, шай қайнатам, бала бақсам деп тоғызыншы сыныпта да бір жыл тұрдым. Ары қарай енді бұл кісілердің жұмыстары ары қарай жалғасып көтеріліп кеткеннен кейін мен қайттан ауылға келіп сол Ақжігіт орта мектебін бітірдім. Жеңешем деген әдеміліктің, сұлулықтың символы ретінде бізге көз алдымызда қалды сол кезде. Отбасы демекші, мінекей сол үйленгендеріне де 50 жыл, бізге де 50 жыл болып кетті. Содан бері қарай, 50 жылдан бері қарай енді семьямызбенен аралас құраласпыз. Қай жерде де өте жақсы, тату тәтті бірін-бірімізді көргенде сол кәдімгідей жақсы-жақсы қарсы аламыз. Қайда болсақ та, Алматыда болғанда да талай рет бірге кездесіп үйлерінде болып, Астанада да болғанда да талай-талай үйлерінде болып қонақ болдық бәрінде де. Осы күнге дейін енді мінекей жалғасып келатыр. Бала шағамыз, өздеріміз қанша үлкейсек те сонда да бірін-бірімізді сағынамыз. Жақсы, керемет. Жалпы енді аға, сіз жаңа айтып жатсыз ғой, көп жерлерде болдыңыз, Астана, Алматыда тұрдыңыз, иә, жан жақтан сіздің соншалықты достарыңыз да, әріптестеріңіз де көп. Солардың бірін енді біздің елімізге, халқымызға танымал мемлекет және қоғам қайраткері Иракели Киевтен де видео сәлемдеме сұраған болатынбыз, ол кісі бізге жолдапты. Ендеше соған назар аударайық. Біз екеуміз көп сырласатын едік. Осы Маңғыстау, Атырау өлкелері алтта қалып қойған
obstadın biri. Сол кезде мен көз алдымда бүгінгі дейін Ақтау қаласы соқпар жатқан. Бюджеті небәрі 3 миллиард болатын еді. Атырау облысының бюджеті небәрі 4 миллиард болатын еді. Ал осыны, ал осы екі өлке, мұнайлы өлке көз алдында 21 миллион тоннаға дейін мұнай береді Ақтау облысы. Орал Жандосов, мен бірінші орынбасарым. Қайреке, Ирак өздерін сөйлесіңіздер, бюджет туралы мәселесін, көтеру мәселесін сол заматқа мен сұнғамын, деп. Сөйтіп біз үш жылға бюджетті бөлі мәселесін қарап, бекіттік. Келес жылы облыстың бюджеті, Маңғыстау облыстың бюджеті 3 миллиардтан 28 миллиардқа дейін көтерілді. Осы жетістік Қайрекенің белсенділігінің арқасында құлап атқан Ақтау қаласы көтеріліп, бүгінгі күнде ең үлкен дамыған облыстың орталығына айналып отыр. Біз осындай ұсыныстарды, Қайрекенің ұсыныстарын біз ұмытпауымыз керек. Мен әр уақытта осыны айтып жүрмін, насихаттап жүрмін, қолымнан келгенше. Қайрекең өте скромный адам ғой, көп нәрсені көбісінде айтпайды. Ирак екеуміз со қалған депутаттармен жағаласып, мұнайдың оңайлықпен шықпайтынын қырсық қылғанда және мұнайдың бір қиын қыстау сордың астында, теңіздің астында болатын, ал мұнайшы дейтіндердің еңбегінің өте ауырлығын дәлелдейміз деп талай бірге жағаласқан, бірге қырқысқан азамат. Бұл Ирак сондай қажырлы, қайратты, жан-жақты адам. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін бұл журналист болып кетті. Мен жаңағы Великий возрастный журналист дейтінмін. Республикалық каналда бірнеше жыл көзқарас дейтін бағдарлама жүргізді. Енді жаңа сөзіңіз онда анау қызымыз туралы, семьямыз туралы айтып жатырмыз ғой, жаңа баламыз сол футбол деп баяғы. Сіз өзіңізді футбол жақсы ойнаған екенсіз, осы депутаттар арасында, жаңа Ирак ағамыз айтып отыр, депутаттар арасында бұрындары осындай жолдастық кездесулер болып тұратын дейді. Ол тек жолдастық кездесу емес, біз Қазақстан парламентінен жыл сайын Сочи қаласында барып, бүкіл парламентаралық ойынға қатынасып тұрдық. Ал баламыз, ол бізден гөрі класы өте жоғары, халықаралық деңгейдегі спорт шебері, күнінде Қазақстан құрама командасында ойнап, Азияның әуелі қола, одан кейін күміс жүлде көріп алған. Гватемала дейтін жерде әлем чемпионына қатынасқан, бұл Қазақстанның танымалы мына кіші футбол футзалдың шебері. Қазір мемлекеттік қызметкер. Негізі инженер, жоғары. Ода біз сияқты бұрғылау инженері, кәсіпкерлік байланыс, қазір облыстық әкімшілікте мына транспорт жол басқармасының бастығы. Керемет аға, жалпы енді біздің хабарымызды да соңына жетті. Енді сізге бір сұрақ, жалпы осы мемлекеттік қызметті, жалпы жаңа айтып жатырмыз ғой, ел қамын жеген азаматсыз, осы жолды таңдағаныңызға кезінде бір өкініш болмайды ма? Жоқ. Енді қиыншылығы да болды, талай сынға да қалған шығарсыз. Ол әлгі қолын көтермейтін шоқпарды беліңе қыстырма дейді. Енді о баста жаңағы бұрғылау жұмысынан комсомолға барғанда жалақым 300 азайды. Үлкен қиындықтарды жеңіп, бір адамға да болса көмектескеннен кейін, ол күні үлкен сен бір тауға барып келгендей адам болады. Өмірде сондай қайта болып, сондай болса, мысалы, ойланбасан. Соны қайталайтын еді. Сол жұмысқа баратын дедіңіз. Сөзсіз. Себепті. Өзіңізді осы күнді, осы сәтте бақыттымын деп санайсыз ба? Әрине. Жақсы, керемет. Елі жаңа айтып жатырмыз ғой, бұл сіздерде алтын той, 50 жыл отауласқандарыңызға өте бақытты, сондай жарасымды, сыйлы отбасы екендеріңіз көрініп тұр. Бақытты болыңыздар дейміз, немере, шөбере сүйіп, солардың қызығына бөленіп жүре беріңіздер. Рахмет, барлығыңызға да ортақ болғай. Амин, қымбатты телекөрермендер, осымен бүгінгі біздің хабарымыз тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.